Наган уши катып койду. Биринчисине болсо, булар эрте кошуп коёт, адеттери бар, байкаңдар деп. Биз Эверест командасы өзүбүзгө жазган комментарийлерди окуйбуз. Биринчи бизге ким? Грейнджер Леомордов Харитов деген киши жазыпты. Дым күлкүл эмес, алар ойнойду, мен уялам дейди. Маган күлкүлү өзүбүздүн дисциплине. Мен уялмайм мисалы ойнаганым үчүн. Дейди, мен жооп мына. Грейнджерди уялдырып жүрдүм. Мен кубанычтым, бирок ошо киши көрүп айтыйбыз, жазып жүргөн, келес кеттик. Эверест чоста алып койду, улуттук сапа артык эркелеп кетти ғой. Бактыгерей Оразхан деген киши жазыпты. Толуктай келсем, Эверест чоста алып койду, улуттук сапаны. Артык еркелеп кетти ғой дейді. Иә. Біздің команда айтпақшы өте мықты импровизация, ең мықты командалардың бірі Жайдарман тарихындағы. Олжас Алиев жазды. Авада оң жақта. Номиім кім? Нәрсені біреуді қоймайсыңдар ма? Қайдағы жоқ бір қазға. PR жинап бермей. Беконай сен туралы айтып отыр. Ол экзат деген біздің команданың мүшесі. Оның тарихын айтып жібересің ба? Негізі Жайдарман қарап жүрген адам болса, ешқандай ойыннан қалмаған бала. Сөйлемейді, бірақ ешқандай ойыннан қалмаған. Үйде жаттық, Хан Алтынай деген қыз бар, осы Жайдарманда жұмыс істейтін. Сол шақырды, капитандар келсін деді. По факту капитан сол күні сол еді. Бізде әр күн ауысып тұрады капитан. Сол күні сол барды. Тамақ істей ма? Сосын ноунейм емес, Беконай. Беконай деп жазып қойыңыздаршы. Бекзат. Ернат Молдасынов бір ай бұрын жазған комментарий. Эверест дегендер дым ойнамай ақ қойсын дейді. Құр жас, біз жас, біз деп тесік екенін балдырып тұр дейді. Біз? Ернат, ұят қой. Жас, біз жас, біз деп тесік екенін. Жас, біз жас, біз деп оқыдым. Жас, біз деп оқыдым. Жас, біз жас, біз деп тесік екенін білдіріп тұр. Сен бұған не деп жауап бересің? Орфография мен тесік емес дейсің ба? Орфография мен мәдениеттілікті жас емес біздің. Мақұл. Мына оқыш ұзақ комментарий екен. Жапсына. Ерқабыл Мұхтар дейді. Жақсы жерлерін оқиын. Маған ұлттық сапада дым әзіл болмаған сияқты. Келсем, негізі қазылар бағаны дұрыс қоймайды. Тек өнер көрсетті деп ойлаймын. Эверест айтпақшы ұлттық сапаның лицесі қазылардың лицесінен басым болған сияқты. Қазылар просто ұлттық сапаға табынып кеткендей көрінді. Ана еркектер сәл қуғындай, ал әйгерімде не жоқ дейсіңдер. Бағалауда сәл бұра тартқан сияқты дейді. Келсеміз Ерғабыл. Жоқ, келіспейміз. Келіспейміз бе? Қай жеріне келіспейсіз? Қазылар алқасы енді. Солай шешсе солай. Иә, иә. Негізі әзіл ғой барлығы. Прикин, әзіл бізде де. Иә. Лицо жеңді дейді. Ма, ұнады мынау. Украинаны ойнады. Кога асын қысықша Намат деген кісі. Лицо жеңді, Эверест тең ойнамаса, бір әзіл болсын артық ойнады. Ұлттық сапа өте төмен. Өздеріңе ұят емес па дейді. Ұлттық сапа мен Рудныйды жай салыстырып көрсеңіз, өте әділетсіз дейді. 16 лайк жинапты. Біздің командада 8 бала лайк бастық. Қалған 8 енді біздің сүйікті көрермендер болып тұр ғой, жаңағы. Негізі дұрыс жауап беріп жатыр. Біз осылай ма еді? Эверест бір көріп. Аслан Алтыш Эверест депті. Рахмет Аслан саған да деп қоясың ғой жаңағы. Қызықты тарих. Тарихтан жазып отыр. Эверест 1-2 ұпайға алу лайық еді негізінде. Бұл енді бірінші ойын бойынша болып отыр ғой барлығы. Бірінші ойында біз 4-0 болып жеңілдік. Шүкір. 1-2 ұпай алуға лайық еді дейді. Лайық шығармыз мүмкін. Өтіп кетпей. Тұрады. Дәуке Жұмахан дейді. Эверестің өзі сатылған жоқ. Ол кісіні танимын ғой. Соған күлкім келіп кетті. Жоқ, бұл кім еді? Дәуіржан деген жігіт біздегі. Жайдармандағы Дәуіржан деген жігіт. Осындай лақабатпен егер Жайдарман астында Дәуке Жұмахан деген біреу жазып жатса, ол Дәуіржан филиалдағы. Сенбеңіздер дейді. Сенбеңіздер, иә. Жазып жатқан комментарийлермен келісемін. Себебі ұлттық сапа командасы шынымен де Уверенский сахнада әзілді қызып кетіп тәжірибемен алып кетті. Ал Эверест командасы басын өте жақсы бастады. Ары қарай әзілдерін жеткізе алмай өз өздерін төмендетіп тастады. Әділ шешім болмады дегендер тек жаңа шығаннан айтып жатыр деп білем, атак бәрі шынымен әділ өтті дейді. Мүмкін, иә. Simple жазып кеткен ғой. Simple деген кісі жазыпты. Present simple. Бірдеңе десе мынаған енді жауап берсе. Енді мен келісемін сізбен. Мүмкін, иә. Ұлттық сапа шынымен де Уверенскийден сахнада алып кеткен шығар. Біз басын жақсы бастап соны жақсы ойнамай алдық. Бұл қымбат жырғау. Былай жануар, былай адам Эверест деп от жіберіпті.
Дәу сені айтып отыр. Дәулетхан. Бекон айкеуіні. Одан кейін оқи берсек. Оқи бе. Эверест. Болашақ чемпион екеніне сеніміз дейді. Иә. Медет Досқанаев деген кісі жазды. Бекболат Тілеухан жазды. Дәнекер Оразбай дейді. Менен кейін жайдарманда осылар ең үздік команда дейді. Жақсы. Рахмет. Дәке. Уәлибек Абдраимов. Шаншарға Эверестің баланы алу керек дейді. Иә, мүмкін Уәлибек аға, бірақ көреміз ойланып. Ғани Беркінбай дейді. Ғани Беркінбай. Биыл бізге қарсылас тек осы команда дейді. Есен Елеукен. Болды. Голды қойыңдар деп айтты. Болды. Болды. Рахмет сіздерге де. Негіз нормально болды ма? Патолог біз.